Ғалымның еңбегі жалғасын тапса игілік. Сатылай кешенді оқыту технологиясы 27 жылда талай шәкірт тәрбиелеп, қаншама мұғалімнің кәсіби деңгейін ұштады. Педагогика ғылымдарының докторы профессор Нұрша Оразахынованың ғылыми еңбегінің нәтижесін көріп, технологияны өз жұмысына тұрақты қолданып жүрген мұғалімдердің бірі Ақманат Ибрайқызы. Қазақ тілі мен әдебиеті пәнін оқытуда жүйенің орны ерекше дейді оқытушы. Сатылай кешенді оқыту технологиясымен мен Алматы қаласындағы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде қазақ әдебиеті кафедрасында аға оқытушы болып жүрген кезде бұл технологиямен толық таныстым. Өзімнің сабақ беру барысында семинар сабақтарына енгіздім, студенттерге меңгертуді бастадым. Осы орайда бұл технологияның өте тиімді екендігін білдім. Сонымен қатар Алматы қаласындағы номері 12-ші Шоқан Уәлиханов атындағы мамандандырылған гимназияда қазақ тілі мен әдебиет пәнінен сабақ бере жүріп, мектеп оқушыларына да осы әдістемелік тұрғыдан осы технологияны енгіздім. Ақманат Ибрайқызы 30 жылға жуық уақыт бойы қазақ тілі мен әдебиетін оқытып келеді. Жаман жақсыны уақытпен саралап, сана елегінен өткізген шебер педагог үздікті айтпай таниды. Сатылай кешенді оқыту технологиясының ең бір тиімділігі қазақ әдебиетінде проза, поэзиялық, драмалық шығармаларды оқытуда. Ол шығармалар қазіргі жаңартылған білім беру мазмұны бойынша бірнеше сағатқа беріледі. Мысалы, бүгінгі 9 сыныпқа өткелі отырған ақын Несіпбек Айтұлының Бәйтерек поэмасы 10 сағатқа берілген. Сол 10 сағат көлемінде бірінші сатылай бастаймыз. Бірінші автор туралы мәлімет, поэманың тақырыбы, идеясы, жанры, сюжеті, композициясы, әдеби теориялық ұғымдар, ондағы түсініксіз сөздермен жұмыс жасау, ең соңында тәрбиелік мәнін аша отырып, бала 10 сағаттың ішінде жеке-жеке талдамалар жүргізе отырып, поэманы толық меңгеріп шығады. Ұстаздың өзі де филология ғылымдарының кандидаты. Республикалық 2017 жылдың үздік педагогы атағы мен халықаралық лидер образования медалінің иегері. Үздік тәрбие жетекшісі төсбелгісімен марапатталған. Тәжірибесімен тәлімі сай келген Ақманат Ибрайқызы сатылай кешенді оқыту технологиясы таптырмас әдіс деп отыр. Енді бұл технологияның берері әсіресе әдеби теориялық талдау жасауда баланың білімін жетілдіреді. Яғни баланы жоғарғы оқу орнына дайындайды десек те болады. Бала өздігінен ізденеді, теориялық ұғымдармен жұмыс жасайды. Біздің ұмытылып бара жатқан көне сөздерімізді іздеу барысында қазақ тілінің түсіндірме сөздіктерімен жұмыс жасайды. Яғни бұл бір оқулықпен ғана шектеліп қоймай, баланың ғылымға деген әуестігін арттырады. Бала өз бетінше ізденуге дағдыланады. Сатылай кешенді талдау технологиясымен 4-ші сыныптан бері оқимыз. Оқып жатқанымызға 5 жылдан асты. Бұлайдан технология балаға бізге оқуға өте ыңғайлы. Мысалға бөлімге бөліп сабақты түсінуге, меңгеруге жақсы пайдасы. Берілген тақырыпқа, мысалға берілген бір автор туралы, сол шығармасы туралы берілген болса, бірінші автор туралы, автордың тақырыбы туралы, автордың жазған тақырып, шығармасы туралы идея, сол туралы мағлұм мәліметтерді әртүрлі бөлікке бөліп сабақ түсіндіреді. Елордалық ұстаздардың таңдауы сатылай кешенді оқыту технологиясы. Білім сапасын бірінші орынға қоятын әр мектеп осы әдіске жүгінеді. Біздің мектептің ашылғанына 2 жыл болды. 2 жыл көлемінде осы тәжірибе алаңы сатылай кешенді технологиясы бойынша бізде де ашылды. Осы технология бойынша бізде бастауыш сыныптардың оқушылары оқытылды. Одан кейін жаңағы пән мұғалімдер пән бойынша қазақ тілі пәні, математика, физика, география, негізгі пәндер жоғары сыныптарда да эксперименттік бізде сыныптар болды. Сол эксперименттік тек сыныптарда ғана сатылай кешенді технологиясы бойынша сабақ берілді. Қалалық олимпиада өтті, сатылай кешенді технология, мектепшілік өтті, одан кейін қалалық онлайн өтті. Мектеп қабырғасында оқушыға ғана емес, ұстазға да білімін әрдайым толықтырып отыру шарт. Осы тұста көмекші, тиімді жұмыс жасайтын технология. Ендеше ғалымның ойлап тапқан жаңалығын бағалай білу, күнделікті сабақ барысында қолдану, сол мектептің өзі үшін маңызды. Қала бойынша үлкен жоба профессор сабағын жасап жатыр екенсіздер. Өте қуаныштымын. Оның ішіне осы нөмір 86-шы мектептің ұстазы Ақманат Ибрайымна қатысып жатыр екен. Ол кісіге қолдау көрсетеміз. Яғни мектебіміздің деңгейін көтеретініне
сенімдіміз, ол кісінің жетістіктері мол, сондықтан қолдан келгенше ұстаздарға көмек көрсетеміз.